Отандық фармацевтика қарқынды дамып келеді. Биыл саладағы өсім 5%-ке жуықтаған. Бұл туралы Global Farm халықаралық фармацевтикалық форумы аясында айтылды. Бүгінде еліміздегі дәрілік заттар мен медициналық бұйымдардың 24%-ы отандық өндірісте шығарылады. 76%-ы импорттық өнім. Денсаулық сақтау министрлігі отандық өндірістің үлесін 2025 жылға дейін 50%-ке жеткізуді көздеп отыр. Қазақстанда жасалған дәрі-дәрмек пен медициналық құрал-жабдықтарға шетелден сұраныс артқан. Дәрілік препараттардың көбі Ресей, Қырғызстан, Өзбекстан, Әзербайжан, Моңғолия және Беларусь елдеріне экспортталады. Сондай-ақ жауапты министрлік Астана, Ақтөбе, Шымкент қалаларында медициналық фармацевтикалық кластерлер құрмақ. Сегодня будет круглый стол с крупными компаниями, руководителями этих крупных. Халықаралық көрмеге отандық медициналық жабдықтар өндіретін компаниялармен қатар шетелдің ірі фармацевтикалық өндірушілері де келіп отыр. Бұл біздің нарыққа қандай инновациялық дәрі-дәрмектер қажеттігін бағамдап отыру үшін қажет. Саланың дамуына ғылымның қосар үлесі зор. Сондықтан жоғары оқу орындары және медициналық ғылыми орталықтармен тығыз жұмыс жүргізіліп жатыр. Бұл алаңда шетелдік әріптестерімізбен бірқатар келіссөздер жүргіземіз.